Алматыда көліктері ұрланған тұрғындар шу шығарды. Осы сәуір айында машиналарының орнын сипап қалған 20 адам полицияның сылбыр қимылдағанын айтып шағымдануда. Түн мезгілінде қарақшылыққа шығатындарды қаптаған бейнебақылау камераларды сескендірмей отыр. Мәселен, Алатау ауданындағы атлеттер ауылынан бір түнде 3 автокөлікті айдап әкеткен. Жоғын іздегендердің мұңын тілшіміз Бауыржан Жақсымбет тыңдап қайтты. Алмаз Сейтқожа жаңадан сатып алған көлігінен бір аптадан кейін көз жазып қалыпты. Көп қабатты үйлердің ауласында тұрған темір тұлпарын түн мезгілінде айдап әкеткен. Ұрылардың бұл әрекеті бейнебақылау камерасына түсіп қалса да қарақшы табылмады дейді. Нақты камерадан көрініп тұр, екі адам ұрлаған. Видео фиксацияға бәрі түсіп тұр. Просто құқық органдары дұрыс жұмыс істемей жатыр Алатауский районында. Бұл жерде бірақ машина ұрланбай тұр да, нақты 10-15 машина. Осы сияқты жоғалған көліктерін өз беттерінше табуға талпынған жандар әлеуметтік желі арқылы таныс біріккен. Қазіргі таңда 30-ға тарта азамат дүкендермен әкімшілік орындардың камераларындағы бейнежазбаларға үңіліп, баугеспелердің қайда жол тартқан өз беттерінше анықтауға кіріскен. Қарақшылар бұрын қымбатырақ көлікке көз тігетін болса, қазір арзанында мініп кете беретін болған. Мәселен, Нұрбол Нұрқабектің отбасын асырап отырған ескі жапондық көлігін ұрлап кетіпті. Бала шағымды мектепке алып барамын. Әйелім ауырса, мысалы, өзім таңертең мектепке барам, алып келем. Түстен кейін екінші баламды апарып келем. Қажет де, ауада, мысалы, күн көріп атқан машина ғой, былай айтқанда. Ал полиция департаменті қылмыстарды ашуға бар күштерін салып жатқандарын жеткізді. Іздеу шаралары құпия түрде жүргізілгендіктен 9 темір тұлпарды тізгіндеп кеткен бір күдіктіні ғана қолға түсіргендігін айтты. Осы жуырда ғана 3-4 күн бұрын біз 94 жылы туылған Ай есімді азаматты құрықтадық. Ол тек ескі жылдардағы ескі маркалы автокөліктерді айдаған, қуып кеткен Мазда, ВАЗ, Нива маркалы көліктерді Ай есімді азамат. Оның сол 3 күннің ішінде сол кісінің 9 тәріздес қылмыстарға қатыстылығын біз дәлелдеп отырмыз. Мүмкін тағы тергеу барысында басқа да қылмыстарға қатыстылығы дәлелденер. Дәніккен ұрылардың тізгіндеген көліктерінің көшін Мазда маркасы бастап тұр. Жылы ескі болғанмен бөлшектері қара базарда үлкен сұраныста. Сонымен қатар дабыл қаққышы нықтап орнатылған бағалы темір тұлпарларды әккүрлер бар жоғы 10 минут ішінде айдап әкетеді екен. Осылайша бірнеше күннен бері хабар болмағандықтан тұрғындар мемлекет шекарасынан асып кетті ме деп алаңдап отыр. Бауыржан Жақсымбетов, Фарид Якуб, КТК, Алматы.